тендерді жеңіп алған жергілікті мердігер ұжым жол жөндеу жұмыстарына 2020 жылдың 4 мамырында кірісті. Техника және адам күшімен толық жарақтанған жолшылар жаздың әрбір ашық күнін тиімді пайдаланды. Есіл қаласының көшелері мен жолдарын жөндеуге жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы бойынша 50 миллион теңге қаржы бөлінді. Қаражат қолға тисмен Мичурин және Әуезов көшелерінің бойындағы жолдар мен жаяу жүргіншілер жүретін жолдарды жөндей бастадық. Сөйтіп қысқа мерзімді жоспарды толығымен орындадық. Негізгі жұмыстар 31 шілдеде аяқталды. Сондай-ақ Жамбыл Жабаев көшесінің бойындағы жолды да қалпына келтірдік. Оны тамыздың 25-ші күні тапсырдық. Аудан бойынша жол жөндеу жұмыстары қар түскенше жалғасады. Сырт көз сыншы демекші тың төс көйіндегі шағын шаһарға қонақ болып келген Азамат көші бойындағы әдемі көріністерге таңданыс білдірді. Есіл қаласына біраздан бері келіп тұрам, туған ағам тұрады осында қонаққа. Мынау ақырғы Есіл қаласында көріп отқан өзгерістерді байқап жатырмыз. Мына жаңадан зәулім үйлер салынып жатыр, мына көшелері салынып жатыр. Мына алдын мен көлікпен жүремін өзім. Сол алдын нашарлау сияқты еді, міне жылдан жылға өзгерістер көбейіп жатыр. Жаңа мектеп ашылып құтты болсын. Мынау істеліп жатқан жұмыстарға өз себепші бір жігіт бар шығар, сол әкім ғой деп ойлаймын. Осыны қарап өркен өссін, биіктерден көріне берсін деген жақсы тілек айтқымыз келеді. Жұмыс істейтін жігіттер көрінеді ғой өзі. Жергілікті тұрғындар да аудан орталығының жыл озған сайын көркейіп келе жатқанына риза. Әркім өзі тұрып жатқан ауланы таза ұстауға ниетті. Қала бұл 2003 жылға қарағанда қазір тамаша өсті. Өскенде мынау көшелер тамаша болды, жақсы. Тротуар міне көріп тұрсыз. Асфальт екі көше, мына көше, ана көше, ана көше істеп жатыр. Ниеті мынау абаттандырып жатыр жақсы көшелерді. Өсіп келеді қала көркейіп. Мемлекеттік бағдарламаның шарапатын көрген шағын шаһар жұртшылығының көңілінен шыққан ауқымды шара одан әрі жанды жалғасын табуда. Қалымбек Мұхамеджанов, Ермек Махметов, Жахангер Мұхамбетов, арнайы Көкше ақпарат үшін Есіл ауданының.